Саламатсыздар ма? Менің атым жөнім Болат Әлібек Алмазұлы. Қылмыстық құқық пәндер кафедрасының аға оқытушысы және криминалдық құқық пәні бойынша бүгінгі дәрістер курсын өтеміз. Бүгінгі дәрістің тақырыбы кәмелетке толмаған балалардың азаматтық қатынастары саласындағы құқықтық жағдайы. Бүгінгі дәрісіміз келесі екі сұрақтан тұрады. Ол кәмелетке толмағандардың құқық қабілеттілігі мен әрекет қабілеттілігі, және екінші сұрағымыз кәмелетке толмағандарға қорғаншылық пен қамқоршылық тағайындау. Кәмелетке толмағандардың құқық қабілеттілігі мен әрекет қабілеттілігі. Бұл терминдер Қазақстан Республикасының азаматтық кодексінде кездеседі. Яғни, Қазақстан Республикасының азаматтық кодексінің 13-ші бабына сәйкес азаматтық құқыққа ие болып, міндет атқару қабілеті, яғни азаматтық немесе қылмыстық құқық қабілеттілігі барлық азаматтарға бірдей деп танылады. Азаматтың құқық қабілеттілігі ол туған кезден басталып, қайтыс болған соң тоқтатылады. Ал Қазақстан Республикасының азаматтық кодексінің 14-ші бабына сәйкес азаматтың кодексінің республикасы шегінде де, одан тыс жерлерде де мүлікті, соның ішінде шетел валютасын меншіктенуге, мүлікті мұраға алып, мұраға қалдыруға, республика аумағында еркін жүріп тұруға және тұрғылықты жер таңдауға, республикадан тыс жерлерге еркін шығып кетуге және оның аумағына қайтып оралуға, сондай-ақ басқа да мүліктік және жеке мүліктік емес құқықтары болады. Керісінше, азаматтық кодекске сәйкес 14 жасқа дейінгі кәмелетке толмағандар үшін мәмілелерді, егер заң құжаттарында өзгеше көзделмесе, олардың атынан ата-анасы, асырап алушылары немесе қорғаншылар жасайды. 14 жасқа дейінгі кәмелеттік толмағандар өздерінің жасына лайықты жасай салып орындалатын тұрмыстық ұсақ мәмілелерді өз бетінше жасауға құқылы. Ал 14 жастан 18 жасқа дейінгі кәмелетке толмағандар мәмілелерді ата-анасынан асырап алушылары немесе қорғаншылардың келісімімен жасайды. Өздерінің табысына, стипендиясына, өзге де кірістеріне және өздері жасаған интеллектуалдық зияткерлік меншігі құқығы объектілеріне өз бетінше билік етуге, сондай-ақ тұрмыстық ұсақ мәмілелер жасауға құқылы. Өздері жасаған мәмілелер бойынша және өздерінің әрекеттерінен келтірілген зиян үшін жауап береді. Яғни бұл барлығы айтылған әрекет қабілеттілік туралы. Қазақстан Республикасының азаматтық кодексінің 18-ші бабына сәйкес заң құжаттарында көзделген реттер мен тәртіп бойынша болмаса, ешкімнің де құқық қабілеттілігі мен әрекет қабілеттілігін шектеуге болмайды. Азаматтардың құқық қабілеттілігі мен әрекет қабілеттілігін шектеудің заң құжаттарында белгіленген шарттары мен тәртібінің немесе олардың кәсіпкерлік немесе өзге де қызметпен айналысу құқығынан сақталмауы тиісті шектеуді белгілеген мемлекеттік немесе өзге де органның құжатын жарамсыз деп тануға әкеліп соқтырады. Құқық қабілеттілігін немесе әрекет қабілеттілігін шектеуге бағытталған басқа да мәмілелерге заңнамалық актілерде рұқсат берілген жағдайларды қоспағанда, азаматтың құқықтық қабілеттілігінен немесе әрекет қабілеттілігінен толық немесе ішінара бас тартуы және осындай мәмілелер маңызсыз болады. Эмансипация. Эмансипация дегеніміз не? Эмансипация — жасы 16-ға жеткен кәмелетке толмаған адам, егер ол еңбек шарты бойынша жұмыс істейтін болса, немесе оның заңды өкілдерінің келісімімен кәсіпкерлік қызметпен айналысатын болса, толығымен әрекетке қабілетті деп жариялануы мүмкін. Кәмелетке толмаған адамды толығымен әрекетке қабілетті деп жариялау эмансипация. Оның заңды өкілдерінің келісімімен қорғаншы және қамқоршы органның шешімі бойынша не ондай келісім болмаған жағдайда соттың шешімі бойынша жүргізеді. Яғни, тиісті жасына келмеу, бірақ кәмелетке толу деген терминді эмансипация деп айтамыз. Эмансипацияланған кәмелетке толмаған адам Қазақстан Республикасының заңнамалық актілеріне сәйкес ие болу үшін жас шектеуі белгіленген құқықтар мен міндеттерді қоспағанда азаматтық құқықтарға ие болады және міндеттенеді. Оның ішінде өзінің зиян келтіруі салдарынан туындаған міндеттемелер бойынша мойнына алады. Заңды өкілдер эмансипацияланған кәмелетке толмаған адамның міндеттемелері бойынша жауапты болмайды. Кәмелетке толмағандарға қорғаншылық пен қамқоршылық тағайындау. Неке, ерлі-зайыптылық және отбасы туралы кодексінің 119-ші бапқа сәйкес қорғаншылық немесе қамқоршылық белгіленетін адамдар. Бұлар жетім балаларды ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларды күтіп бағу, тәрбиелеу және оқыту мақсатында, сондай-ақ олардың мүліктік және жеке мүліктік емес құқықтары мен мүдделерін қорғау үшін оларға қорғаншылық немесе қамқоршылық белгіленеді. Сондай-ақ әрекетке қабілетсіз немесе әрекет қабілеті шектеулі кәмелетке толған адамдардың мүліктік және жеке мүліктік емес құқықтары мен мүдделерін қорғау үшін
қорғаншылық немесе қамқоршылық белгіленеді. Сондай-ақ, бұл мән-жайлар балалардың мүдделеріне сай келетін жағдайларды қоспағанда, бір отбасында тәрбиеленген, бірге туған ағалы інілер мен апалы сіңлілерді әртүрлі адамдардың қорғаншылыққа немесе қамқоршылыққа алуына жол берілмейді. Қорғаншылықты немесе қамқоршылықты белгілеу. Қорғаншылық немесе қамқоршылық жөніндегі функцияларды жүзеге асыратын органдар қорғаншылыққа немесе қамқоршылыққа мұқтаж адамның тұрғылықты жері бойынша не қамқорлыққа жататын мүліктің орналасқан жері бойынша қорғаншылық немесе қамқоршылық белгілейді. Жекелеген жағдайларда қорғаншылық немесе қамқоршылық қорғаншының немесе қамқоршының тұрғылықты жері бойынша белгіленуі мүмкін. Екіншіден, адамды әрекетке қабілетсіз немесе әрекет қабілеті шектеулі деп тану туралы шешім заңды күшіне енген кезден бастап 3 күн ішінде сот одан қорғаншылық немесе қамқоршылық белгілеу үшін бұл туралы сол адамның тұрғылықты жері бойынша қорғаншылық немесе қамқоршылық жөніндегі функцияларды жүзеге асыратын органға хабарлауға міндетті. Үшіншіден, адамға қорғаншылықты немесе қамқоршылықты немесе мүлікке қорғаншылықты белгілеу қажеттігі туралы тиісті органдарға белгілі болған кезден бастап 20 жұмыс күн ішінде қорғаншылық немесе қамқоршылық белгіленеді. Қорғаншы немесе қамқоршы тағайындауға мүдделі адамдар сот тәртібімен шағым жасауы мүмкін. Және тағы бір айтып шығатын жайт, ол азаматтардың, яғни кәмелетке толмағандардың әрекет қабілеттілігі заңды түрде тек қана заңды шешімі ғана емес, сонымен қатар егер екі азамат, яғни қыз бала мен ер жігіт 16 жасқа толған және 16 жасқа өз некелерін заңды түрде қиям деген ниеттері бар болса, яғни заңды түрде, онда оларға автоматты түрде 16 жастан бастап толық әрекет қабілеттілігі деген статусы, яғни мәртебесі беріледі. Ол әрекет қабілеттіліктің толық күйде алуына тағы бір заңды жолының ретінде белгіленеді. Сонымен қатар, қорғаншылық немесе қамқоршылық тек қана Қазақстан Республикасының атынан соттың шешімімен ғана беріледі және соттың шешімінсіз тиісті белгілі бір кәмелетке толмаған адамға қамқоршы немесе қорғаншы болуға құқығы немесе рұқсат етілмейді. Ондай мүмкіндіктер немесе ондай мән-жайлар және жағдайлар белгіленсе, бұл заңсыз және тиісті жауапкершілікке алып келеді. Бүгінгі лекциямыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.